Құрметті менің бауырларым, қандастарым, бүгін жалпы менен осы UIB турнирі туралы, ерекше турнир туралы сұхбат алынып жатыр. Турнир туралы айтатын болсам, турнир қалай басталды, біз солай тек қуанышпен, тек күлкімен, тек позитивпен өтіп жатырық. Тіпті ұтылып қалсақ та, ары қарай өтіп кетуге мүмкіндігіміз бар екен. Мысалы, мен аукционнан өз өзімді немесе балалар сатып алу арқылы келесі турға өтіп жаттық. Келесі бір айта кететін жағдай, Қазақстанда формат көп және UIB-де да жаңа бір формат жүйесі ойлап табылды десек те болады. Жалпы жай ғана сол форматта ойнап келдік. Формат өте қызықты әрі өте спикерлер үшін дайын болмасаң, ауыр формат. Себебі 2 минутта белгілі бір тұрғыда арнайы бір білімме арнайы бір білім арқылы қысқа ғана мәліметті тойтарып, өзіңнің мәліметіңді енгізу керек екендігінде. Жалпы бұл формат бізге, жеке өзіме нені үйретті? Дебатта қанша жыл жүрсем де, дәл осылай жүйелікпен сөйлеуді, жүйелікті ұстауды үйретті. Және бұл форматтың сараптамасы өзге сараптамадан өзгеше болды, себебі ойын барысындағы алған әсер, ойын барысында менің ойымда, жадымда сақталып қалған дүниелер мүлдем басқа деңгейде болды. Ал ол белгілі бір тарапта ойын сапасын өте жоғары деңгейге жеткізді деп ойлаймын. Көп көп рахмет. Осындай жаңалықтар мен жаңашылдықтар бола берсін.